Сәлем достар, бүгін сіздермен шынықсаң шымыр боласың айдары. Менің атым Жақсыбек Рамазан. Бірінші жаттығуымызды бастамай тұрып, бой сергіту жаттығуларын жасап алайық. Ал енді достар, жаттығуымызды бастайық. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Ал енді аяғымызды қолымызға тигізейік. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Міне достар, менің күнделікті жасайтын жаттығуларым. Сіздер де осылай күнделікті жасаңыздар. Күнделікті жаттығуды қалмай жасасаңыздар, шымыр боласыздар және денсаулықтарыңыз мықты болады.